Судебное заседание в Жаркенте началось с соглашения обвинительного акта в адрес гражданки Китая, этнической казашки Сайрагуль Саутпай. Ее обвиняют в незаконном пересечении государственной границы. Азаматша Сайрагуль Саутпай белгисиз такси жүргүзүүчүнүн уяла телефон менен жубайы Слам Валиге телефон согуп, оны базардан күтүп алууну сураган. В суде Сайрагуль Саутпай сказала, что полностью признает обвинение. Она заявила, что вынуждена была незаконно перейти границу, потому что в Китае на нее оказывалось политическое давление. Қытайдың полиция органдары жағынан шын мәнінде солай маған қыспаққа алды мені. Сен Қазақстанға бармайсың, Қазақстанда балаңменен, балаларымен жұбайың Қазақстанның азаматтығынан бас тартып, осы жаққа келу керек. Болмаса сен сотталасың деп ескертті маған. Ал олар қайтып келсе, оларды күтіп тұрған түрме болатын. Судья запретила журналистам видеосъемку, когда обвиняемая рассказывала, какие документы она сделала для пересечения границы. Сайрагуль Саутпай говорит, что китайские власти не выдавали ей разрешение на выезд, потому что она была членом коммунистической партии и работала в так называемом лагере политического перевоспитания для этнических меньшинств. 2018 жылдың басынан бастап мен сол Қытайдың саяси лагері деп айтылмыш та, солай айтылады саяси лагер деп. Шын мәнінде таудың арасына орналасқан түрме болатын. Бұл саяси лагер деп отырғаны шын мәнінде қазақ ұлтына арналған лагер. Мен барған кездегі сол жердегі адамдардың бәрі қазақ ұлты. Мен бір өсінде жұмыс істедім, тағы да екеуі бар деп айтты елдер. Менің барған жерімнің өзінде 2500-дей адам. Менің қазіргі Қазақстанға келіп сот залында саяси лагер туралы және ол кездегі адамдар саны, ұлт салыстырмасы және болған жағдайды айтып тұрғанның өзі әлдеқашан мемлекеттің құпиялығын шашу болып табылады. По словам адвоката Абзала Куспана, сотрудники КНБ Казахстана задержали его подзащитную после того, как ее объявила в розыск китайская сторона. Он считает, что юридическая возможность оставить Сайрагуль в Казахстане есть. Сайрагульдің берген жауаптарын тыңдадыңыздар, көрдіңіздер. Ол кісіні Қытай жағында тек қана өлім жазасы күтіп тұр. Вы слышали и видели показания Сайрагуль. При возвращении ее ждет только смертная казнь. В такой ситуации однозначно нельзя выдавать какому-либо государству, на территории которого ждет смерть. Это международные договоры, которые по иерархии выше нашего уголовного кодекса и наших национальных законов. Мы надеемся, что, руководствуясь этими нормами международных договоров, не будет применено дополнительное наказание, и она не будет выслана в Китай. Қытай Халық Республикасын шығару деген жазаны алып тастайды деп үміттеніп отырмыз. После перерыва в заседании суд принял ходатайство о заключении процессуального соглашения о признании вины. Следующее заседание назначено на 23 июля. На слушаниях сегодня присутствовали представители китайского консульства. Отвечать на вопросы активистов и журналистов они не стали. Сайрагуль Саутпай поместили под стражу в мае этого года. Ее задержали сотрудники КНБ. Муж Сайрагуль, гражданин Казахстана Вали Ислам, написал президенту Назарбаеву письмо с просьбой предоставить ей политическое убежище. Санкция статьи, обвинение по которой предъявлено Сайрагуль, предусматривает выдворение за пределы Казахстана.